Төл теңге тәуелсіздіктің символы, экономикалық дамуымыздың басты кепілі. Ел үшін маңызды мейрам, ұлттық валюта теңгенің 30 жылдығы және қаржы жүйесі қызметкерлерінің кәсіби мерекесіне арналған салтанатты шараға қатысушылар осылай дейді. Тәуелсіз ел тарихында ұлттық валютаны енгізу маңызды қадам болды. Соның нәтижесінде экономика нығайып, әлеуметтік мәселелер шешімін тапты. 30 жылда теңге сынақтардан жетістіктерге қадам басты. Кәсіби мерекеде бас қосқандардың бұл салаға келуі де саналуан. Қазір енді бізге оңай ғой жұмыс жасау. Қазір компьютерлік, цифрлық дамып атқан кез. Технология дамып атқан кез. Мен кішкентей кезімде өзім мамам есепші болып жасағасын, үлгермеген отчеттарын үйге келіп жасап, о кезде шотпен жұмыстанатын еді. Сол кезде сол енді көріп өскенім сол, сосын сондай оқуға да түсіп кеттім. Мерекелік шарада саланың ардагерлері де мейман болды. Солардың бірі Дария Сүйіншәлиева. Қаржы саласының ардагері осыдан 30 жыл бұрын теңге айналымға енгізілгенде ұлттық банктің біздің өңірлік бөлімінде қызмет атқарған қорқынышпен толғанысқа толы кезең еді дейді ол. 1 ноябрьден біз 2 декабрьге дейін үлгерген жоқпыз, үшеуміз. Біздерді мәшемен әкеліп, үйден киімімізді ауыстырып, жуындырып, қайтан жұмысқа кетеміз. Сол кезде қиналдым, оны қайдан келдім осы неге деген деп отыр. Ал қазір енді зейнеткерлікке шыққасын бір жағына қуанамын. Мен осы салада еңбек еттім, менің де бір тарихта ізім қалды-ау, атағым қалды-ау деген сондай қуанышпен. Тәуелсіз елдің төл теңгесі бүгінде әлемдік қаржы институттарымен тең дәрежеге көтерілді. Сындарлы сындардан сүрінбет. Мереке күні Қазақстан Республикасы Ұлттық банкінің біздің өңірлік бөліміндегі музейдің жәдігерлері әр кезеңдерде айналымға енгізген теңгенің үлгілері келушілердің назарына ұсынылды. Қазіргі кезде теңгеміз өздеріңіз білетіндей ірі ұлттық валюталардың бірі болады. ТМД елдер арасында. Ал теңгеміз 30 жылдың ішінде әртүрлі сынақтардан өтті. Соған қарамастан қазіргі кезде өзінің деңгейін жоғалтқан жоқ. Қазіргі кезде елімізде теңге мына ақшаның барлық функцияларын атқарып келеді. Өткен жылдар аралығында жүзеге асырған реформалар негізінде еліміздің салық жүйесі қалыптасты. Бюджеттің өз кірістері 1993 жылмен салыстырғанда 150 миллиард теңгеге артты. Ел қазынасының қорлы болуы бірінші кезекте қаржы саласы қызметкерлерінің ерен еңбектерінің көрсеткіші. Қаржы қызметі бұл жауапкершілігі мен маңызы өте жоғары міндет. Қаржы органдары қызметкерлерінің жоғары кәсібилігі, жанқиярлығы және өз ісіне берілгендігі мемлекеттің қаржы жүйесінің тұрақтылығын қалыптастырады. Бұл ауқымды мемлекеттік реформаларды табысты іске асыруға, экономикалық өсімді, қаржылық тұрақтылықты және Қазақстан азаматтарының әл-ауқатын арттыруға, тұрмыс сапасын жақсартуға мүмкіндік береді. Салтанатты жиында қаржы саласының үздіктері, білікті мамандары түрлі марапаттарға ие болды. Төл теңге тәуелсіздіктің символы, экономикалық дамуымыздың басты кепілі, ел үшін маңызды мереке дейді шараға жиылғандар. Ақболат Мұстажабұлы, Әділбек Исақов, Әлихан Есқазиев, Ақжайық ақпарат.